Қайырлы таң, құрметті көрермен, сіздермен кім боламын айдары? Біз сіздерге бүгін кеме капитаны жайлы сыр шертетін боламыз. Жалпы осы мамандықтың қырсыры жайлы білгіңіз келсе, біздің бейнесюжетке назар аударыңыз. Дәл мынадай яхтаға мініп теңіз төсіне сайран салғың келе ме? Оның штурвалына ие болып командир атануға қалай қарасың? Алексей Пацев бала кезінде осы сұрақты естіп қуана келісемін деп жауап бергендердің бірі. Алайда ол мектеп бітіргеннен кейін теңізші емес, ұшқыш мамандығы меңгеріпті. Бірақ балалық шақтағы арманын да естен шығармай ақыры мақсатына жеткен көрінеді. Всегда была мечта. Аспанды да, теңізді де баяғыдан жақсы көрем. Негізгі мамандығым ұшқыш. Азаматтық авиация академиясын бітірген. Кеме жүргізу қосымша жұмысым. Өзімнің ерекше ұнататын ісім десем болады. Басында скутер сатып алған. Бірақ уақыт өте келе жаңа биікті бағындырғым келді. Енді міне осы яхтан айдап жүргеніме 8 жылдан асты. Бұл мамандықты меңгеру үшін Алексей Қапшағайдағы арнайы кеме жүзу орталығына барып дәріс алыпты. Сол жерде 3-4 ай оқып үйренген соң арнайы құжат береді. Бірақ кеме жүргізу үлкен шеберлікті қажет етеді. Көп тәжірибе керек. Су бетінде қатты жел тұрса кемеге ие болу оңай емес. Бір жол сондайға тап болғаныңыз бар. 20 минут ішінде қатты жел тұрып, дауыл көтерілді. Сол күні қатты шошып қалдық. Дегенмен өз тәжірибемнің арқасында аман құтылдық. Су бетінде сайрап жатқан жол да бағдаршам да жол сілтейтін белгілер де жоқ. Есесіне су астында кедергілер болуы мүмкін. Сондықтан оның тізгініне ие болған адам картаны жақсы біліп қана қоймай, ішкі түйсігін толық іске қосуы тиіс дейді Алексей. Тағы бір айта кетерлігі кеменің жүгі ұшақ тізгініне ие болудан да ауыр көрінеді. Біраз айырмашылық бар. Кеменің де ұшақтағы сияқты екі қозғалтқышы бар. Егер біреу кенеттен жұмыс істемей қалса, екіншісі құтқарады. Электр қуаты, отындар бәрі екіден. Оң жағында газ орналасқан. Ал бер жағында автоматты қорабы бар. Ол қозғалтқышпен жұмыс істеу үшін керек. Тағы бір айтайын дегенім, көлік жолда бұзылып қалса, сол жерде қалдырып кетуге болады. Ал кеме батып кетуі мүмкін. Алексей бұл шағын кемені досымен бірге сатып алыпты. Оны өздері демалу үшін пайдаланып қана қоймай, арасында жұртқа жалға беріп, нәсіп көзіне де айналдыратын көрінеді. Адам көп. Негізінен балық аулауды жақсы көретіндер келеді. Біреулер той жасайды. Кейінгі кезде жас жігіттердің қалыңдығына кеме үстінде сөз салуы сәнге айналып барады. Сондықтан сүйікті қызына сөз салу үшін жігіттер тарапынан жиі тапсырыс түседі. Кеменің іші кішігірім үй сияқты. Бұл жерде демалуға барлық жағдай жасалған. Я, бұл жерде екі жатын бөлме, әжетхана, жуынатын бөлме, ас ішетін бөлме, тоңазытқыш, газ, керек жарақтың бәрі бар. Бұл бір кішігірім үй сияқты. Мысалы, еуропалықтар осыдан үлкендеу кемелерді сатып алып, үй орнына қолдана береді. Бұл жерде ұйықтауға, тамақ ішуге болады. Міне Алматыда көк кемесінің де су кемесінің де тілін білетін осындай адам тұрады. Ал оның теңізшілікті таңдаймын дейтіндерге айтатын кеңесі де бар. Ең бірінші бұл істі жақсы көру тиіс. Теңіз десе ішкен асын жерге қоятын адам болу керек. Тез ойланып, тез шешім қабылдай білу керек. Біреулер мысалы ұшаққа қызығады, көлікті жан тәнімен сүйетіндер бар. Мысалы мен скутермен бастадым, бірақ уақыт өте келе одан жалықтым. Соның арқасында өзімнің немен айналысқым келетінін түсіндім. Сондықтан адам ең бірінші өзінің нені қалайтынын шешіп алғаны дұрыс. Әди Аралбай, Индира Мұратбайқызы, Фараби Көсенсоев, Алматы телеарнасы.